Хабарымызды жалғастырамыз. Жақсылық жаса қайырымдылық акциясы жалғасуда. Осы жолы ауқымды жиын Петропавлдағы Назарбаев зияткерлік мектебінде өткізілді. Ұжым апта бойы түрлі шаралар ұйымдастырып, дертіне дауа іздеген Анастасия Шарапованың еміне қаржы жинаған. Өткен хабарларымыздың бірінде біз 6 айлық Анастасия Шарапованың жағдайы туралы айтқан болатынбыз. Кішкентай петропавлдық бауыр циррозына шалдыққан. Бүлдіршінге шұғыл түрде бауыр алмастыруға жет. Спасибо. Всем неравнодушным людям то, что... Бізді осындай қиын жағдайда қолдап демеу болғандарға алғысым шексіз. Қызым ауырып қалғаннан бері мектептер, Қазақстан халқы ассамблеясы осындай шаралар ұйымдастырып, қаржы жинауға көмектесіп жатыр. Настяның бауырын алмастыру қажет. Отаны жасау үшін Мәскеудегі клиникалардың бірімен сөйлестік. 6 миллион рубль қажет дейді. Кішкентай жерлесімізді қолдау үшін өткен аптада Әл-Фараби мектеп лицейі қайырымдылық эстафетасын Назарбаев зияткерлік мектебіне тапсырған болатын. Осы бір жұманың ішінде оқу ордасында түрлі шаралар ұйымдастырылып, 500 мың теңгеден астам қаржы жиылған. Акция аясында біздің мектепте қайырымдылық лотереясы, үміт атты лотерея өтті. Ең басты бұл жаңа қайырымдылық акциялары біздің балаларға мейірімділікке, татулыққа және де осы акция аясында балалар бір-бірімен бірігіп, тек қана оқушылар ғана емес, сонымен қатар ата-аналар да, ұстаздар да атсалыса білді. Және де осы акцияның бойында қандай да бір ынтымақтастық ұжым қалыптасты. Ал мектепте апта бойына жалғасқан акцияның соңы қайырымдылық концертке ұласты. Оған оқушылар белсенді қатысуда. Менің ойымша бұндай шаралар он адамға өте қажетті. Себебі әрбір адамның жан дүниесінде мейірімділік бар. Әрбір адамның бойында қайырымдылық жасау сезімі қасиеті болу керек. Облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы, осы институт жанынан құрылған аналар кеңесі ұйымдастырған шаралар әлде жалғасын таппақ. Алдағы уақытта қайырымдылық керуені акциясы өңір аудандарын аралайтын болады. Мағжан Ахмадина, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.